Бүгінгі сабағымыз органикалық заттар, полимерлер технологиясы курсына тиесілі болған сабақ. Бұл курсты біздер 3-ші курс химиялық технология қанегелігі студентлеріне өтеміз. Бүгінгі өтетуған сабағымыздың темасы ацетилен һәм оның алыну технологиясы. Ацетилен алкиллар, алкин углеводородлардың бірінші уәкілі. Алкин дегеніміз тойынған углеводородлар, алкаллар, тойынбаған углеводородлар, алкенлар, қос байланысқа ие болған углеводородлар, дейінлі углеводородлардың кейінгі таза, біздер үйреніп отырған таза углеводородлар, алкиллар, яғни ациклик алифатик углеводородлар. Һәм бұл углеводородтың бірінші уәкілі ацетилен. Бұл углеводородларда углерод атомлары бір-бірімен үш байланыс жәрдемінде байланысады. Демек, үш байланыс, құрамында үш байланыс болғаннан кейін, бұл углеводородлар химиялық қасиеті жағынан күшлі болады. Себебі, үш байланыстың есабынан химиялық активтілігі артады. Ацетилен газы. Ацетилен нормал жағдайда реңсіз, иіссіз газ деп есептейміз физикалық қасиеті бойынша. Бірақ кальций карбидіне су қосып, ацетилен алған уақытта біздер білеміз, өзіне тән иісі бар деп есептейміз. Бірақ бұл ацетиленнің газы, ацетилен газының иісі емес, ал оның менен қосыла пайда болып отырған органикалық араласпалар, органикалық емес, органикалық араласпалардың, яғни фосфин газының, водород сульфидінің, аммиакқа тән болған иістер. Соның үшін біздер ацетилен газының иісі бар деп есептейміз. Ацетилен газының алынуының тек арғы екі жолын үйренеміз бүгінгі темамызда. Демек, кальций карбидіне су қосу арқалы, көбінесе лабораторияда, һәм техникада көп қолданылатын сол. Сондай-ақ, екінші сол бұл метанның пиролизі жәрдемінде ацетилен алу. Органикалық заттар, полимерлер технологиясының өнімлері халық қожалығының һәм метроларында қолданылады. Һәм органикалық затлар технологиясы өнімлері бұл һәр қилы углеводородлар, хлор һәм фторлы бірікпелер, спиртлер һәм фенолар, апоэ эфирлер, альдегидлер һәм кетоллар, карбон кислоталары һәм олардың туындылары, амиллер һәм нитра бірікпелер, күкірт һәм тағы басқа бірікпелер кіреді. Оларды қолланылуы, яғни жоғарыда көрсетілген бірікпелерді қолланылуы бойынша тикарғы екі группаға бөлеміз. Біріншісі аралық өнімлер, яғни басқа заттар синтезі үшін шикізат ретінде пайдаланады. Екіншісі түрлі тырмақларда қолланылатын мақсетлі өнімлер. Демек, бұл жердегі аралық өнімлер, бұлар халық қожалығында қандай да бір мақсетлер үшін қолланылмайды. Лекін олар тикарында басқа керекті бірікпелер синтез етіледі. Бұндай өнімлерді аралық өнімлер деп атаймыз. Мысалы, этиленнен 1-2 дихлоретан алу және оны дегидрохлорлауменен винил хлорид алу мүмкін. Демек, бұл жерде дихлоретан аралық өнім болып есептеледі. Аралық өнімлердің түрі жүді әрқилы. Себебі, апоайы һәм құрамалы органик бірікпелер синтезінде аралық өнімлер пайда болады. Енді мономер һәм полимер материалар үшін шикі өнімлер. Құрамында қос байланыс, үш байланыс һәм һәр түрлі функциялар, функционал группалары бар болған төмен молекулалары органикалық затларға мономерлер деп атаймыз. Мономерлердің группалары көп. Мономерлер тикарында полимерлер алынады. Органикалық заттар, полимерлер технологиясы курсынан бүгінгі өтетін сабағымыз ацетилен һәм оның алыну технологиясы. Бұл сабақты өткенде төмендегі жобаға амел қыламыз. Демек, бірінші, ацетилен және оның іслеп шығару ұсылары. Екінші, кальций карбидінен ацетилен алу технологиясы. Үшінші, углеводородлардан ацетилен алу. Төртінші, метаннан пиролиз жолыменен ацетилен алу. Ацетилен реңсіз, иіссіз газ. Оған тән болған иісті жаңа айтып өттік. Демек, кальций карбидіне су қосқан уақытта
қосымша пайда болады. Оң газлер, яғни фосфин газы, күкіртілі водород, ямаса аммиак газлары береді. Ацетилен. Алкирлер алкин углеводородлардың бірінші уәкілі. Алкирлер алифатик, ацетлік углеводородлар болып, құрамында 3 углерод атомлары 3 байланыс арқалы байланысқан болады. Лумма формуласы CnH2n+2. Демек, ацетилен осы гамол қатардың бірінші уәкілі болып есапланады. Молекуляр формуласы 2 атом водородтан, һәм 2 атом углеродтан ибарат. Нормал жағдайда реңсіз иссіз газ. Қайнау температурасы 83-8 градусқа тең. Суда еру шеңілігі төмен. Хауадан шеңіл. Біздер білеміз, хауаның тығызлығы 29-ға тең. Ал ацетиленнің молекуляр массасы 26-ға. Ацетилен сондай-ақ басқа планеталар, яғни Уран һәм Нептунда көп ұшырасады екен. Ацетиленнің және бір аты, біздер ацетилен дейміз, этин деп атасақ болады. Ацетиленді алудың екі ұсылы көрсетілген. Мәселен, біріншісі бүйерде кальций карбидінен алу, углеводородлардан алу. Демек, кальций карбидінен алу ұсылы. Кальций карбидінен алу ұсылында, демек көрсетілген реакцияда слайдта су қосылған ацетилен һәм кальций гидроксиді бөлініп шыққан. Кальций карбидіне су тәсір етілгенде ацетилен пайда болады дедік. Кальций карбидінің өзін алу үшін кальций оксидіне, яғни кальций оксидін біздер сөндірілмеген хак деп атаймыз. Оған углерод, яғни кокс тәсір еттіріледі. Кальций карбиді, һәм углерод 2 валентлі оксиді пайда болады. Біздер білеміз химия курсынан 1000 градустан жоғары температурада углекислі газ, яғни углеродтың 4 валентлі оксиді емес, углеродтың 2 валентлі оксиді пайда болады. Кальций карбидіне су тәсір еткенімізде ацетилен пайда болады. Бұл реакция экзотермиялық реакция, яғни жылылықтың бөлініп шығуыменен жүретұғын реакция. 1 кг техникалық кальций карбидінен құрамында кокс, кальций оксид, һәм басқа араласпалар егер бар болса, 230-280 литрге шекем ацетилен алынады. Теориялық жақтан болған уақытта 1 кг кальций карбидінен 380 литрге шекем ацетилен алу мүмкінлігін көрсетеді. Кальций карбидті бөлеклену реакциясында процестің жақсы жүз беруі үшін белгілі бір шарт-шарайатларға амел ету керек. Реакция гетероген болғалығы себепті оның тезлігі кальций карбидінің ірі, ямаса майда болғалығына тәсір етеді, байланыслы болады. Кальций карбид қанша майда болса, реакция тезлігі сонша тез болады. Реакция араласпасының араластырып тұру керек. Себебі карбидтің сыртында хак қатламы пайда болуы мүмкін. Ол болса кальций карбидінің толық бөлеклеуіне мүмкіншілік бермейді. Реакция орталығында пайда болған ысылықты сыртқа ямаса тысқарыға шығарып тұру керек. Себебі ацетилен полимерлену ямаса бөлеклеуі мүмкін. Ацетилен генераторлары. Кальций карбидінің су тәсірінде бөлеклеуі жүз беретін аппаратлар ацетилен генераторлары деп аталады. Біздер оны екіге бөлеміз. Біріншісі ызғар түрдегі генераторлар. Бұл генераторлардағы реакция ысылығы артықша су жәрдемінде суытылады. Генераторларда 1 кг кальций карбидіне 10 кг су сарпланады. Бұнда кальций гидроксиді суда суспензия көрінісінде пайда болады. Һәм оны қайта тіклеудің ләжі жоқ. Екіншісі, құрғақ түрде генераторлар. Бұларда ысылықтың артықша мұғдары судың қулануы нәтижесінде реакция орталығынан шығып кетеді. Бұл ұсылда кальций гидроксиді құрғақ түрде пайда болады. Бұл болса, оның құрылыс материалларын алуда
қолаудын аңсатластырылады, аңсатластырады. Құрғақ түрдегі генераторларға реагентлерді салудың төмендегі ұсылары бар. Яғни, суға карбид, карбидке су. Санаатта көп мұғдарда ацетилен алу үшін суға карбид түріндегі генераторларды қолау қауіпсіз болып есапланады. Бұл аппаратларда кальций-карбид бөліклері артықша алынған суға салынады. Бұл аппаратты аппараттың қызып кетуінің алдын алады. Һәм реакция ысылығын шығару үшін шарт шарайатлар жаратып береді. Суға карбид түріндегі ацетилен генераторларыменен танысамыз. Бұл слайдтағы суретте көрсетілген. Аппараттың шамаменен 4-тен 3 бөлегі кальций гидроксидінің сулы суспензиясыменен толтырылады. 50-80 мм өлшемдегі кальций карбиді дәслеп бірінші аралық бункерге келеді. Ол жердегі хауаны қысып шығару үшін азот жіберіледі. Кейіннен екінші конус сыман қақпақ ашылады, ам кальций карбид екінші бункерге түседі. Кальций карбидтің келуін автомат тәрізде 4-ші секторлы барабан басқарады. Секторлы барабан тездігін ацетиленге болған мүтәжілікке қарап басқарып тұрылады. Кальций карбид бөлікшелері 6-ші трубадан өтіп, 5-ші конусқа келеді. Хам карбидтің бөліклінуі 10-ші араластырғыш жәрдемінде 9-ші түйіншілерде жүз береді. Араластырғыш жәрдемінде кальций бөлікшелеріндегі хак қатламы тазаланып тұрады. Режимістегі және бір сорау углеводородлардан ацетилен алу. Метан, хам тағы басқа парафиллерден ацетилен алу үшін температура, жоғары температура пиролиз процесінен пайдаланады. Мәселен, көрсетілген реакциялар метаннан, хам этаннан ацетилен алу реакциялары. Бұл реакциялар екеуі де эндотермик реакциялар болып, олардағы тең салмақлық тек қана 1000, ямаса 1300 градус температурада 10 тәрепке жылжиды. Бірақ санаатта процесті тездестіру үшін оннан да жоғары температуралардан пайдаланады. Мәселен, метан үшін 1500-1600 градус, ал сұйық углеводородлар үшін 1200 градус. Пиролиз нәтижесінде ацетиленнің пайда болу реакциясы радикал шынжырлы механизм тикарында амелге асырылады. Пайда болған ацетилен құрамында төмен парафиллер, алифиллер, сондаяқ бензол, һәм ацетилен углеводородлары, метил ацетилен, соның менен бірге винил ацетилен, диацетилендер һәм тағы басқа пайда болуы мүмкін. Углеводородлардың ацетилен алудағы жоғары эндотермик реакциялары процесслерін 4 түрге бөлеміз. Біріншісі регенератив пиролиз. Бұл процесс жануға шыдамлы насадкалы пешлерде алып барылады. Пешлер алдын жанармай газдерменен ыстылады. Кейінен қыздырылған насадкаларға пиролиз шейкі өнімлері жіберіледі. Екінші түрі электрокрекинг. Бұл процесте углеводород шейкі затының пиролизі вольт пешлерінде алып барылады. Электродлар арасындағы кернеу 1000 вольтты талап етеді. 1 тонна ацетилен алу үшін 13000 киловатт-сағат электр энергиясы сарп етіледі. Үшіншісі гомоген пиролиз. Бұл пиролиз процесінде метанның кислородлы орталықта жануы болады. Яғни 2000 градус температураға шекем қыздырылған жанармай газлері ағымына шекі өнім кіртіледі. Осы ұсылды пиролиз басқа процесслерімен бірге апару мүмкін. Бұнда пиролиздің бірінші басқышы ыссы газлеріне сұйық углеводород пуы кіртіледі. Оларды ацетиленді бөліклену үшін
әдеуір төмен температура керек болады. Ацетиленді де бірге алу мүмкін. Төртінші, оксидлену пиролизі. Бұл процесс углеводородларды экзотермик жану реакциялары әм эндотермик пиролиз процесерменен бірге бір аппаратта алып барылады. Кислород жетіспегенде, һәм жоғары температурада метанның жануы тикарынан төмендегі реакция тикарында алып барылады. Яғни, метанға кислород қосылады. Бұнда углеродтың эквивалентті оксиді, һәм водород бөліп шығарады. Бұл жүді тез жүзі береді. Һәм ацетилен пайда болуы кислородсыз орталықта жүзі береді. Сол жердегі углерод оксидігі конверсия. Сол жердегі углерод оксиді конверсияға ұшырауы мүмкін. Яғни, углерод оксидіне эквивалентті су қосылса, углекислый газға айланады. Амилиатта шамаменен 3-тен 1 кислород, су 10-15%, һәм углерод оксиді 4 валентті 50-55% кешекеп пайда болу үшін сарпланады. Метанның оксидлену пиролиз реакторын көріп шығамыз. Слайдта көрсетілген бұл жерде метанның ацетилен алуда қолданылатын оксидлену пиролиз реакторының схемасы. Метаннан оксидлі пиролиз жолыменен ацетилен алудың технологиялық схемасы слайдта көрсетілген. Енді сабағымыздың ақырында бүгінгі үйренілген сұраулар. Осы сұраулардың әр біріне жауап бере алсақ, демек, бүгінгі сабағымызды өз естірген болып есаплаймыз. Рахмет!